Еліміздің шығысында да дала өрті жиілеп кетті. Мамандар тілсіз жаудың шығуының негізгі себебі адамдардың салғырттығы деп отыр. Табиғат аясына серуенге шыққан демалушылар, шаруалар және саяжай иелері былтырғы құрғақ шөпті жиі жағады. Ал оның арты дала өрттеріне ұласып жатыр. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері көктем келгелі осындай 42 ошақты сөндірген. Сонымен қатар олар саяжайларда 40-тан астам үйді тілсіз жаудан аман алып қалды. Қазір өрт сөндіруші мамандар халық арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Сондай өртті болдырмау және оның алдын алу бойынша насихат күшейтілді. Қазіргі кезде 280 мың үгіт насихат плакаттары, ұсынымдары басылып, осының бәрі және қызметкерлермен тұрғындарға жаңағы шаруа қожалықтың иелеріне таратылып, иелеріне өрт қауіпсіздік ережесін ескертіп, түсіндірме жұмыстары жүргізіліп жатыр.